басым соңғы кезде бір байқағаным, біз бүгінгі таңда қазақтың жігіттері қайын жұртқа жақындап баратқан секілді. Қайын жұртқа жақын болып тұрады. Өйткені неге десеңіздер, бүкіл жылудың бәрін қайын жұрттан көріп жатырды. Қайын жұрт деген ой деп. Баяда бұрын қайын жұрт дейтін еді. Одан кейін бұрын біздің заманда әкелер қиын жұрт дейтін еді. Қазір кайф жұрт болды уже. Өйткені үйленгеннен кейін ана бала ондайды көрмеген ғой. Ана үйге барғанда қайын жұртқа төрге шығарады. Ет салады оған. Төс береді. Үйінде бір праздник болса күйеу баласымен ақылдасады. Ана байық сондай көрмеген. Сүйек ұстамаған ғой бұрын өз үйінде жүргенде. Омен ешкім ақылдаспайды. Оны ешкім адам құрлы көрмегенде. Қайын жұртына барған кезде еркек сезініп жүрді бейт өзін. Өз жағы біздер ер баланы қазіргі уақытта көп мойындағымыз келмейді. Сосын қайын жұртқа жақын болып тұрады. Қайын жұрттың үйіне барып күрек ұстаса, күрек ұстап, осы бір жерді бір шұңқыр қазып, құдық қазып, мына жерге дейін келсе уже енесі келіп тұрады. Күйеу бала шаршаған шығарсың, шай ішіп ал дейді. Ондай көрмеген бұрын ол. Мына жерге келген кезде уже атасы келіп тұрады, ет салып қойдық, ет жеп ал бауырым дейді. Мына жерге келген кезде өзі айтады, қалғанын өзіміз қазамыз, шаршадың ғой күйеу бала дейді. Ал өз жағыңа барып шұңқыр қазбақ түгілі, шұңқырдың үстіне түсіп кетіп шыға алмай тұрсаң да ешкім келмейді ғой. Іздемейді де сені ешкім. Өзің шығып әзер шұңқырдан үйге келіп шай бар ма, тамақ, немене мен ешкім іздемейсіңдер десе, үйдегілер айтады, осы бірдеңе істесеңдер әлдеқандай болмаңдар жош дейді. Бүкіл жылудың бәрін қайын жұрттан көріп жүрді, қайын жұртқа қарай жақындап тұрады. Ол үйде бір праздник болса, ол сол үйде ақ костюм шалбар киіп жүреді. Өз үйінде шортимен әл шауып жүр. Сосын қайын жұрттың бір қалада тұратындар, мысалы, қайын жұрттар келіп қалса, осындай Астанаға мерекеге бір ауыр салмақ салмайды ғой. Ұйықтап жатыр күйеу бала десе, жата берсін, біз өзіміз қаланы қыдырып келеміз деп өздері шығып кетеді. Бір келсе шай дайындап қойып, айтпадыңдар ма десе, жоқ деп. Дастархан жайып қойған столдың үстіндегі шығынның өзін балаңа ақша қылып беріп жатады. Мә, бірдеңе ал деп. Шығын шығармайды. Ал өз жұртың келсе, ой шіркін-ай, жатады үйде. Бәйтеректерін қайда көрейік та барып деп. Осылай жатамыз ба үйде дейді. Сосын оларды көшеге алып шығып қыдыртсаң, ой, ештеңе ұнамайды бар ғой. Неше түрлі пікір, комментария, бәйтерек деген осы ма? Ой, шаршадым. Ана жерге барайық. Жоқ, осы жерге потатос сүйек салайықшы, болды, кетейікші. Астаналарын құрсын. Мынандай Астана, мен ішінде сап-салқын ғой. Еще артыңнан қоң-қоң сөйлеп кетеді. Өзің жынданып жүрсің, айта алмайсың, бірақ ештеңе жа. Бауырларың ғой қайтсаң да, қайын жұртқа қарай тартып тұрады, сол жаққа кетіп қалсам ба екен деп. Қайын жұрт жайлап қазір бар ғой, күйеу балдарын бүйтіп шық етіп қармаққа іліп алып, аккуратно бүйтіп тартып жатыр, жайлап тартып жатыр. Ал жігіттер білмейді, ілініп қалған крючокқа кетіп баратыр, осы бүйтіп бар ғой. Деп өз жұртына қарай, до свидания. А біз өз жұрт не дейміз? Ол қатын жан, ол жүре берсін құрсын деп. Қайтару деген жоқ та, ол кетіп қалады сол жаққа деп ойламаймыз. Расымен сондай. Қазақта бұрын әжелеріміз ер бала арқалап өсірген. Елдің, осы шаңырақтың азаматы осы бала деп 7-8 жасқа дейін арқалап өсірген. Содан кейін барып жүретін болғасын, өзінен төрге шығарған. Осы үйдің азаматы осы бала деп үлкен әжеміздің өзі төмен отырған. Үйдің азаматы деген. Сен осы шаңырақтың азаматы сенсің деп. Қазақ айтады, 1 жастан 5 жасқа дейін дейді. Ханыңдай сыйла, 5 жастан 13 жасқа дейін құлыңдай жұмса дейді. 13-тен ары қарай досыңдай көр дейді. Ол ақылдас, сөйлес, сол шаңырақтың иесі екенін түсіндір деген. Тағы бір жақсы әдемі мақал бар. 13-тен асқан қызды біреудің үйіне қондырма, 13-тен асқан ұлыңды біреудің үйінен тойдырма дейді. Сондан да ұлдарымыз басқа үйге емес, өз шаңырағының патриоты болсын, сонда нағыз ұлтжан болады деген ойдамын. Рахмет.